егер де мен мысалы сіздің сабағыңызға қатыспағанда мен сол кезде айнып кетуім мүмкін еді. Сіздің сабағыңыз қатысқаннан кейін сіздің методикаңыз не, түпкі мақсаты не, неден шығып жатқанын сабағыңызға бір апта салып қатысқаннан кейін барып уже түсіндім да. Сондықтан енді осы сіздің медицинаның методикаңызды емделем деген атам бар, мына жерде халыққа айтарым, міндетті түрде бір сабаққа қатысқан дұрыс екен. Иә, мына жерде біз Данияр мырзаға, Бағила ханымға сабаққа қатыс дегеніміз өздері бірінші зерттеп, тыңдап, логиканы түсініп, сосын арға өздері таңдау жасайды. Жаңа опықылды алып, жаңа қауіп-қатерге барған жөн ба? Жоқ. Қуатты күшейтіп, аман сау ғұмыр жасын ұзарта берген дұрыс па? Сол ғой менің не айтарым. Сөйтіп сабақты терең түсінді, жаңағы ауырса ауру, ауырмаса ауру емес, адам ағзасындағы болып жатқан жаңағы өзгерістердің бәрі ауыртпаса ол қартаю процеске жатады. Содан кейін жаңағы себеп салдар заңын түсіндірдім. Одан жаңа жедел жәрдем сабағында түсіндірдім. Одан диагноз қою сабағы болды. Жалпы ауру, даже ауру астан дейді, асты қалай жеу керек, соның бәрін келгенде, сосын арасында неше түрлі кейстер айттық бізден жаңағы жазылып кеткен кісілер. Соның бәрін айтып, ақыры Данияр мырза осы дұрыс екен, мен ондай қауіпқа бармаймын деп, осы емді 3-4 ай бойы жалғастырып, Алматыда тағы бір жаңағы оқушыларым болды, сол кісілерден ем алып, соның бір жағы Алматы ұнайды менің келіншегіме деді. Онда Алматыға көштім, келіншегім нені қалайды соны істе. Неге мына жерде шарт науқастың көңіл күйі өте жақсы болды. Көңіл күй. Жалпы өзі қандай адам мына еммен жазылады. Кез келген ем болсын. Сенген адам бірінші. Екінші жастау жасады. Мен өте қарт кісі қуаты кетіп қалса өзін өзі емдеп шығып қиын адам ағзасы өзін өзі. Біз емдеген жоқпыз сіздің әйеліңізді. Біз шай ғана блокты ашып беріп, ауырғанын басып беріп, қуатты күшейту өз қолыңызда болды. Қуатты күшейту өз қолыңызда. 80% өз қолыңызда болды негізі. Жаңа уақытылы ұйықтап қуатты жинау өз қолыңызда. Сонда егер қуаты мүлдем кетіп қалған кісілерге ағза өзін өзі емдеп шығып кеткен мүмкіндік қиын болады. Сосын бұл үшіншісі дәрі-дәрмек көп ішіп, мынау гормонға қатты отырып қалған адам жазылуы қиын. Жазылуы қиын болады. Төртіншісі көңіл күйі нашар адам мүлдем жазылмайды. Мүлдем ол кез келгеннен, не только ол ана ем дұрыс, мына ем дұрыс, мына ем жақсы, ана ем жаман деген болмау керек. Кімнен жақсы нәтиже көрдің, қандай емнен? Сол ем саған дұрыс. Мен өзім солай ойлаймын. Сонда мына жерде біреуді кінәлап, мына емді таңда, мына емді таңдама деген сөзіміз суық сумен шомыласың ба, ыстық сумен шомыласың ба, ваннаға отырасың ба, немен емделесің? Ең бастысы ол ем саған жақсы. Адамның өзі организмі ғой, иә? Фактор әртүрлі болғаннан кейін, өмір салты әртүрлі болғаннан кейін, қалауы да әртүрлі болады. Сондай.